Қазіргі екінші деңгейдегі планымыз сол Саудияға дан бастап, Дубайдан бастап экспорт вариантын Құдай қаласа жоспарлап отырмыз. Біздің объемда шығарып жатқан завод жалғыз біз деп есептейміз. Себебі бұндай үлкен объемда істеп жатқан жалғыз заводсыздар. Жалғыз завод біз. Қанша өнім шығарады мына цехіңіз? Айына 100 тонна шығарады бұл. Күнімен есептей аламыз? Күніне 3,5 тонна. Денсаулыққа зияны тимейді деп айтсақ болады. Иә. Екінші диқаншының өнімі тез шығады. Тез шығады. Иісін береді. Иісін береді. Салмағын береді. Салмағын береді. Түрін береді. Түрін береді. Қосымша селитраға қарағанда арзан. Иә. Жалпы халыққа, елімізге, болмаса диқаншыларға қандай пайдасы бар? Осы сұраққа толық жауап беретін боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Қайырлы күн достар, есімім Ұлан Құрманғалиев. Бұл Сағат таңдау каналы, құрметті достар. Қазақстанда биогумус шығаратын, Жикки биогумус шығаратын өндіріс ашылды. Қазақстан бойынша үш өндіріс бар, соның бірі Шымкент қаласында артымызда көріп тұрған бұл цех, бұл өндіріс айына 100-ге жуық тонна өнім шығара алады. Ашылғанда бір ай болған, бір айдың ішінде 50 тонна өнім нарыққа шығарып сатып жіберген. Енді жалпы Жикки биогумус пен биогумустың айырмашылығын өздері айта кететін боламыз, және де бұл саланың жалпы халыққа, елімізге, болмаса диқаншыларға қандай пайдасы бар, осы сұраққа толық жауап беретін боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Сұхбатымызды жалғастырайық. Бүгінгі кейіпкерімізбен таныссақ. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Есіміңіз? Абдулазиз. Абдулазиз, танысқаныма қуаныштымын. Біздің өткендегі бір бөлімде түскен болатынсыз. Өсіп жатыр екенсіз, құттықтаймыз. Жалпы Қазақстан бойынша бұндай өндірісте қанша бар? Біз төртінші заводымыз ғой негізі. Төрт завод бар? Төрт завод бар. Сіздердің объемдарыңызда шығарып жатқан заводтардан қанша бар? Біздің объемда шығарып жатқан завод жалғыз біз деп есептейміз. Себебі бұндай үлкен объемда істеп жатқан жалғыз заводсыздар. Жалғыз заводпыз. Көптеген шаруалар қазір уақытта, енді өткен видеода айтқанбыз, шылау үшін сатумен айналысады, өнім сатумен емес. Сіздер өнім сата бастадыңыздар ғой, біздің тілмен айтқан кезде. Біз енді қарадық, жан жағымызды қарасақ, бұл тек қана шылау үшін мен сатумен айналысып жатыр адамдар. Сол себепті біз енді осы халыққа таза өнімді жеткізіп берейік деп соған әрекет жасап, Құдай қаласа, мен заводты аштық. Қанша гектарда жалпы биогумус жатыр қазір? 5 гектарда жатыр қазір. 5 гектарға сатыңыздар. Аха. Қанша өнім шығарады мына цехіңіз? Айына 100 тонна шығарады бұл. Күнімен есептей аламыз ба? Күніне 3,5 тонна. Қашан бастадыңыздар? Бір ай болды ғой. Осы ашқандарыңыз бар. Технология қай жақтан келді? Технология Бондаренконың технологиясы Украинадан. Біз оны Өзбекстандағы Наманган облысынан үйреніп, сол жақтың технологиясын осы жерге орнаттық. Қанша ақша кетті? 50 миллион кетті, общий расход қосқанда. 50 миллион теңге жалпы осы цех тұрып, аяқтан тұрғанша 50 миллион кетті. Бізге сырттан келе ма Жикки биогумус? Келеді, Россиядан келеді, Россиядан әр түрлі Жикки биогумустың түрлері келеді, Украинадан келеді, Белоруссиядан келеді. Сыртқы келіп жатқан бізге тауарларды тоқтата аласыздар ма? Құдай қаласа соған әрекет жасап жатырмыз. Нақты қамтамасыз ете аласыздар ма? Құдай қаласа, иә. Біз айына кемінде 100 тонна шығара аламыз, себебі одан да қоссақ мощностымыз одан да артық қосуға мүмкіншілік. Биогумус пен Жикки гумустың айырмашылығы қандай? Айырмашылығы құрамында. Бұның ішінде өзі минералды тыңайтқыштар қосылған. Калий, кальций, магний, темір, аминокислоттар және 15 түрлі қоспа бар бұның ішінде. 15 түрлі. Қазақстанда ешкімде бұндай қоспа қосылып, осындай объемда ешкім шығарып жатқан жоқ. Дихандарға өте қолайлы, ыңғайлы болып саналады. Жалпы қандай пайдасы бар өнімнің, егіншіліктің, диханшылықтың өсуіне? Пайдасы біріншіден ол 10-15 күнге ерте піседі. Екіншіден оның дәмі болады. Жеген кезде кәдімгі өзінің табиғи дәмі болады. Әр өнімнің? Әр өнімнің өзіне, және қауын болса қауынныңкі, қарбыз болса қарбыздың өзінің ең лайықты және несі дәмі болады. Үшіншіден иісі болады. Қарбыздың өзінің иісі, құлпынайдың өзінің, помидор, қызанақ бәрінің өзінің иісі болады. И дәмі болады. Одан кейін төртінші ерекшелігі бұл сақтау мерзімін ұзартады. Химикаттар қосылған өнімдер, олар көп уақытқа шыдамайды, бұл ұзақ мерзімге шыдайды. Себебі табиғи таза өнім болғаннан кейін. Біздегі енді егіншілікпен, диқаншылықпен айналысып жүрген әрбір азамат, әрбір
елімізді азаматтар олар кәсіпкерлер деп айтсақ болады, кәсіпкерлерге міндетті түрде оның ұзақ сақталғаны дұрыс, логистикаға шыдағаны дұрыс, одан кейін ете шыққаны дұрыс, одан кейін иісі мен түрі жалпы сатылымға андай товар ретінде түрі сақталғаны дұрыс. Одан кейін салмақ деген нәрсе болады. Салмақ сатушыларға да жақсы, салмағы болады өзіне. Табиғи салмақ та ол және естественный салмақ дейді ғой, және салмағы да ауыр келеді. Химикат қосылғанмен салыстырғанда. Эксперименттен өтті ме? Эксперименттен өтті. Біз қазір қарбызға эксперимент өткіздік. Шерал деген бір диқан өекті. Ол 4 күнде шықты ғой біздің еккен нелеріміз. Қарбызға ғана шығардыңыздар ма? Жоқ, қарбыз, қызанақ, қияр, одан кейін неге? Мақтаға да. Картошка, бидай, арпа. Оларға да алып жатыр, мынау алма, бауларға да алып кетіп жатыр. Қазір бір жігітпен, Ғани деген жігітпен осы жерде кәсіпкермен 10 миллион теңгеге кәсіп контракт отырдық. 10 миллионға өзінің үлкен 50 мың түп алмасы бар. Соған біз толық қамтамасыз етеміз деп көктемнен бастап күзге шейін келісім шартқа отырдық. 50 мың түп алманы біз қазір осы тыңайтқышпен қамтамасыз етіп жатырмыз. Так, бізде бұрын енді қазір де бар ғой, енді селитра дейді ғой қазіргі химикаттармен. Бізде көптеген өнімдер Қытайдан келсін, Россиядан келсін, өзінің отандық өнімдер болсын. Енді 80% деп айтсақ бола ма? Или 70% деп химикатпен, селитрамен өседі. Енді ол селитрасыз өспейді, селитра сеппейін десе қорқады. Өнім алмай қалам ба? Минусқа кіріп кетем ба, ақшам кетіп кетем ба деген сияқты. Сондықтан бізде химикатты барынша артығымен қосады. Енді селитраның шығыны қанша? Вот жүкке биогумыздың шығыны қанша гектарына? Енді 10 есе десем, шамамен 10 есеге жақын. 7-8 есе арзанға түседі. Жүкке биогумызды қолданатын болса, 7-8 есе арзанға түседі. Ең бірінші, денсаулыққа зияны тимейді деп айтсақ болады. Екінші, диқаншының өнімі тез шығады. Тез шығады. Иісін береді. Салмағын береді. Түрін береді. Қосымша селитраға қарағанда арзан. Иә. Және сақтау мерзімі ұзарады. Енді арзан деп айту бір жақсы ғой. Санмен, цифрмен сөйлесек, 1 гектарға қанша литр шикі жұмыс кетеді? 1 гектарға біз негізі мына кішкентай көшет болатын болса, оларға 3 литрдан бастап жатырмыз. Кішкентай көшетті 5 литр, 10 литр, 15 литрге дейін қоса береді. Оны суға араластырып себеді? Суға араластырып, 15 литрға дейін, кейін ұлға өскен кезінде ол 20 литрға шейін қосса болады. Енді орташа есеппен 20-30 литр кетеді десек болады ма, өнім өскенше шыққаннан бастап? Иә, иә. 5 рет қосу керек болады. 3 рет жапырақтан, 2 рет тамырдан. Немесе керісінше 3 рет тамырдан, 2 рет жапырақтан қоссақ болады. Кейін мынау елкалар дейді ғой бізде, шыршалар. Мына Түркістанның қаласындағы шыршалар бізге қазір тапсырыс берді. Ұштары, мынау ағаштың ұшы сарғайып кеткен. Сол сарғайып кеткенге біз осы жерде эксперимент жасап көріп жатырмыз. Соларды сепкеннен кейін жапырағынан көк пенбек болып қайтадан бір 3-4 күннен кейін әсерін көрсетіп бізге соны көгеріп шығарып жатыр. Гүлдерге себуге бола ма? Гүлдерге де себуге болады. Так, құрметті достар, енді өнімнің өзімен танысайық, кішкене сұрақ жауаптан кішкене алыстайық, цехпен танысайық. Құрметті достар, енді цехпен таныспас бұрын осы өндірістің екінші есімен таныссақ дейді. Ассалаумағалейкум. Есіміңіз? Есімім Мұхтар. Танысқанымызға қуаныштымыз. Жалпы биогумус саласында қанша жыл жүрсіз? Или енді кірдіңіз бе? Біз биогумус саласына 1 жыл болды кіргенімізге. 1 жылда ең бірінші шылаушаннан бастадық. 100 квадрат сатып алып, 1000 квадратқа салып, содан басталды. Кейін қойын саттық, шылаушан саттық бірінші. Шылаушаннан кейін қойын саттық. Яғни биогумустың құрғаған. Сөйтіп, содан кейін барып қарасақ, одан да жақсы мысалға диқандарға бір қолайлы келетін жағын көріп, көзіміз жетіп, сұйығын шығаруға әрекет жасадық. Сөйтіп, мына заводта осы қосқанымызға бір ай болды. Негізі бір 4-5 ай кетті. Бір сұрақ қойып кетейін, құрғақ саттық деп отырсыз ғой. Жалпы қалай өтті, жаңағы 1000 квадратқа дейін апардым деп отырсыз ғой. Сұраныс қаншалықты жақсы болды? Ол 1000 квадратқа бірденден тастағанбыз, апарғанымыз 1000 квадрат. Оны құрғақты алатындар көп. Енді ол мысалға ол 1 жылдан кейін дайын болады, 8 айдан кейін құрғағы дайын болады. Біз енді осы мына январь айында 8 ай болған. Әзір сол құрғаған шығарған құрғақтарымыз тоқтатпай кетіп жатыр. Қалай дайындаймыз, солай кетіп жатыр ғой. 20 тонна, 30 тонна біреулер 10 тонна, 5 тонна сұрап жатыр. Дайындағандай кетіп жатыр. Сол құрғақты негізі естуіміз бойынша енді ең басында бізге Өзбекстаннан кірді дейді сол удобрение.
Яғни енді малдың болуы былай ішінде шылаушының несінен өткен. Сол Өзбекстаннан басында құрақтың өзі бізге сырттан келген екен, ол рас па? Или оған бір жетесіп тұрсыз ба? Оның құрғағын кірген, құрғағын бір-екі рет кіргенін естігем мен де Камазбен. Бірақ негізінде бұны біздің Қазақстанда бір 10-15 жыл оқыған, оны істеп атқанына. 10-15 жыл, бірақ біздің ел халық осы жақында ғана танысты, 4-5 жыл бұрын. 2 жыл болды, танысқан. 2 жыл болды, танысқанына. 2 жылдың ішінде бірақ үлкен деңгейде көтеріліп кетті. Көтеріліп кетті. Бірақ шылаушының сату көтеріліп кетті. Өнім сату. Шылаушын деген мысалға ол біздің Қазақстан шылаушын сату ол тоқтап қалатын нәрсе екендігі ол мен сол кезде білгенмін. Неге десеңіз, бұл 100-ге мысалы мал 1-ге 2-ге көбейетін болса, ол 1-ге 100 көбейетін нәрсе де, ол мысалға мен өзім 100 квадратым бір жылдың ішінде 100 мың квадрат болып кеткен да. Түсінесіз ба? Иә. 100 квадратын 100 мың квадрат болып. Кәсіп ретінде қараса өсіп өте десеңіз. Ол мен сияқты ол диқан әшейін диқандар көп қолмаса, шаруалар көп. Солардың бәрі шылаушаны көбейтіп кететін болса, ол шылаушаны не істейді? Бұны збит деген нәрсені ешкім ойлап отқан жоқ. Оны мысалы өсірдің, ал шылаушаны шығардың, оны кім алады? Мысалға балыққа өнім шығаруға болады, әртүрлі қоспалардың бидайы бар, басқасы бар, овощы бар, соларды қосып балыққа тамақ істеуге болады бұл шылаушамен. Өте пайдалы. Ол нәрсені ешкім ойлап отқан жоқ. Мысалға біз енді диқандарға енді бастадық. Диқандарға ғана жағдай жасап, енді қадам бастап, бір жылдың ішінде істегеніміз осы мына цех болды. Компанияның аты Биомак. Мағынасы не білдіреді? Био дегеніміз өте таза табиғи деген сөз. Мынау біздің серіктестің ішінде екі мұхтар бар. Екеуміздің атымыз Мұхтар, менің атым Мұхтар, тағы бір жолдас інішектің аты Мұхтар. Екеуімізге бір М. Әбділәз деген жігіт бар, ол кісіге әденіне бір әріп. Қайрат деген тағы бір серіктесіміз бар, оған Қайрат деп, Мак деп қойды. Логотип әдемі. Енді негізгі мақсаттарыңыз дейді ғой енді? Түбінде қандай мақсатта жалпы ашып отырсыздар? Мақсатымыз негізі елдің табиғи органикалық таза өніммен қамтамасыз ету ғой елді, былайша айтқанда. Мысалға помидорын өзіміз жеп көрдік, қандай тамаша. Қарбызын жеп көрдік, қандай тамаша. Ауырмайсың, қарбыз жесең мазаң қашады өзі негізі әзірге. Либо қарбыз жесең, ертесіне больницадан шығасың. Бірінші піскен қарбыз. Неге ішін толы химикат сілейтіра. Ол биогумуспен піскен қарбыздар жесең, ауырмайсың, бірақ нормальный, рахаттанасың. Сол сияқты мысалға келешек ұрпаққа ең алдымен негізгі түбіндегі мақсат алдымен өзімізге жаңағы табыс әкелу, халыққа қызмет, халыққа жұмыс, халыққа пайда әкелу, халықты мысалы жұрттың бәрі жұмыспен қамтамасыз етілсе, бұл тек осы бір цех, кішкентай цехпен, зауытпен тоқтап қалу емес, келешекте құдай қаласа басқа да өнімдер шығаруға жоспарларымыз бар иншалла. Қазір өніммен танысайықшы, бар бұнда. Менің есімім Самат Әжібеков. Бүгін біз бизнес талдау жобамызды бастап жатырмыз. Тұрақты жұмысшы қалмайды. Оборот қанша сізде қазір? Таныс қой, таныс болғаннан кейін ол ұялғаннан істейді деген сияқты бір ой болады да. Мына мебель болмаса, біз мына жерде көрпеше төсеп, жерде отыратын едік. Көп мамандар бар, барлығы самоучкада үйреніп алған, только құрастырады болды. Мен осы проблеманы болмас үшін не істеуім керекпін деген. Ақшаның түбіне жетпейсің бәрібір. Жұмыс жасаймыз. Рахмет сізге. Мына толыққанды обработка жасайды осы жерден. Иә. Фильтрациясын жасайды, қосатын минералдардың бәрін осы жерден қосады дұрыс па? Құрамында не бар? Құрамында негізі мысалға бір замеске бір тоннадан асық таза биогумус қосылады. Шылаушаны жеген көңді електен өткізіп, ситодан өткізіп, кәдімгі құршай сияқты нені биогумустан бір тоннадан асығы қосылады. Содан кейін оны жаңағы өзінің қосатын минералдары бар, витаминдері бар, солар арқылы мысалы өзінің процестері бар, өткізіп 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 ақырында ең ақырғы ең жіңішке, ең майда микронмен жаңағы фильтрден өтіп мынандай сұйықтыққа айналады. Мына құйылып жатыр ғой. Мына құйылып жатқан не ма? Биогумус па? Иә, биогумус. Осындай сұйықтыққа айналады. Енді бұл енді халыққа өте пайдалы. Пайдалы жағы үлкен алқаптарға оңай жеткізіледі. Әртүрлі анау шашатын аппараттың атын не дейтін еді? Апресківатель. Иә, соған мысалы 2 тоннаға құяды, 20 литрін, мына 10 литрліктен екеуін құяды. Ол мысалға 2 тоннаңыз
şamamın 4 hektar жерге жетет. 4 гектар жерге шашып, үш өз шашатын болса бидайдың өзі құлпырады. Бидайды мысалы сепкен жерлер бар, біреулерді сепсат еткен 70 центнерге дейін алғандар. Мысалы қазір севірдің өзінде мысалы мына норма қанша? Норма өзі 20-25, ең жақсы болғанда 25 болса зор болады, ол 70 центнерге дейін алғандар бар. Бұл эксперименттен өткен нелер ғой? Нәтиже. Оны істеген адамдардың өзі айтып тұр ғой, біз оны біз өзіміз сепсат етпегенбіз, бірақ сеуіп мақтаны да көп алғанбыз, бидайды да 70 центнерге дейін көтеріп кеткен жерлер болған. Даже ана басындағы сабақтар салбырып жерге көтерме, өзінің басын көтерме құлаған дейді. Сертификаттарыңыз бар ма? Сертификат бар. Толық документтер. Толық документіміз бар. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Өзіңіз егіншілікпен, диқаншылықпен айналысасыз ба? Иә, сол. Қанша жыл болды? Біз айналысқалы 2000 жылдардан бері айналысып отырмыз. Қанша гектарға егесіз? Ну, Аллаң берген гектарын егіп отырмыз. Міне мысалы, примерно. Басында 1500 гектарға екенбіз. Жоқ дегенде ма? Иә. Қазір қанша егіп отырсыз? Қазір ол кішкене белгі себептермен азайттық та. Сол. Не егесіздер? Біз бидай егеміз. Сол 2000 жылдардан бері бидайдасыз. Бидай егеміз. Енді селитра дейді ғой, жаңа қолдандыңыз ба өзіңіз бұрын? Қолдандық. Қолданып келаттыңыздар да? Қолдандық. Ең бірінші баға жағын айтып кетейікші пайдасынан бұрын. Селитра қымбат па? Житкий гумус қымбат па? Мынау житкий гумус арзан болып тұр. Қанша есе? Так, жобамен мен айтқандай бір 3 есе деп айтам. Так, селитраның негізгі жұмысы тез өсіреді, түрін жақсартады. Қоректік зат қой. Бірақ зияны көп. Химия ғой. Ал енді мына житкий гумустан қанша тонна алуға келдіңіз қазір? Гумустан қанша тонна алуға келдіңіз? 10 тоннадай аламыз ба деген. Неге? Біреуден естідіңіз ба житкий гумус жайлы? Или бір жерде көріп тұрсыз ба? Бір жерде емес, естіп келіп отырмын сол Петропавлда. Иә, деп. Осының қандай пайдасы бар екен, осыны өзімізге қолданып бір алқапқа эксперимент жасап сеуіп көріп, біреуін екі рет сеуіп, біреуін бір рет сеуіп, біреуін сеппей көріп, соның айырмашылығын көрейік деген өзіміздің ниетіміз бар. Нәтиже жақсы болса селитрадан бас тартамыз. Нәтиже жақсы болса иншалла селитрадан бас тартамыз. Естіп келдім деп ойлап отырсыз, айтып отырсыз да, осы өзіңіз сияқты диқаншылардан естіп келдіңіз ба? Нәтижеге алған? Мынау құдаларымыз айтып отыр ғой сол, осындай жақсы не беріп отыр деп, нәтиже беріп отыр деп. Соны енді өзіміз де қызығып, мынау қазіргі заманда барлық ел қауіпсіз дейме қалай айтады әгі табиғи таза өнімге бет бұрып жатыр ғой сол табиғи таза өнім еліміз жұртымыз бір дұрыс химиясыз тамақтың бәрі химия болып кетті ғой қазір не жеріңді білмейсің 80% деп айта аламыз ба иә оның пайызын білмеймін но енді көбі химия ғой қана бүкіл нені қарасаң бәрі химия болып кетті енді не жеп бүкіл аурудың бәрі сол химиядан шығып жатыр ғой табиғаттың өзінің Алланың жаратқаны ол бөлекті мынау химияның былай искусственно көбейтіп жатыр ғой қазір ана глютен дейді ғой нанның өзін жеу зиян дейді ғой иә иә өзі онкологиялық аурулардың көбісі негізі сол глютеннен пайда болады екен ол бізде мына бидайлардан өскеннен бастап сеуіп бастайды содан қазір без глютені нандар жасап сататындар да бар содан кейбір елдер мемлекеттер мүлдем наннан бас тартып жатыр екен бұнда естіп жатырмыз бірақ енді біздің қазақ бас тарта қоймайды содан таза табиғи жолға өту керек адамның денсаулығы бәрінен де қымбат қой сол денсаулығы үшін анау неше түрлі байлар осындай таза ауылдағы өскен таза сүт таза нан таза ет сондай іздейді дейді қазір енді байлар ғана емес әрбір қарапайым адамның бәрін енді қазір сұхбат бергеніңізге рахмет толық келген жеріңізді айтып жібересіз бе мен солтүстік қазақстан облысы мәуелт ауданы бостан ауылынан келдім сол жақтың кәсіпкерісіз сол жақтың иә диқаншысымын так сұхбатымызды жалғастырайық үшінші кейіпкерімізбен таныстық ассалаумағалейкум уағалейкум ассалам есіміңіз есімім қайрат болады танысқаныма қуаныштымыз биомак кдағы ма иә кдағы қайреке сізге енді мынандай сұрақ шымкент қаласы бойынша ғана сатып отырсыздар ма жоқ бүткіл қазақстан бойынша сатып қай қалаларға кетті қазір данный момент талдықорған облысы ақсу ауданына кетті қанша тонна кетті 6 тонна кетті содан кейін барып сарыағаш жетісай түркістан петропавл бар жаңағы петропавловскке кетіп жатыр иә құрғақ түрін сатып жатырсыздар ма житкий түрін сатып жатырсыздар ма құрғақ түрін де сатамыз и житкий түрін де сатамыз житкий түріне адамдар бірден алып жатыр ма шешім қабылдап әлде сұрақ туындап жатыр ма енді көбісі құрғақ түрін біледі
Жеке түрі дегенде енді алғаш естіп отқандар да бар шығар енді. Негізі бұрыннан істеліп жатқан заводтар бар. Сол заводтардан естігеннен кейін ба бізге айтып сұрақ не алмай іздеп келіп алып отырдым. Жеке көп өте ме, құрғақ көп өте ме? Данный момент жеке көп өтіп отыр. Жеке жақсы өтіп отыр. Құрғақты былай көрсетіп кетсек болады? Құрғақ мен құрғақтығымыз. Былай біздің тілмен айтқанда алғаш көріп тұрған адамдар үшін жауап беріп кетсек болады ғой. Бұл малдың боғы дұрыс па? Иә. Малдың боғын шылаушын өзінен өткізіп, Калифорниялық қызыл шылаушын өзінен өткізіп, сонымен осындай. Қанша ай бойы? 8 ай, 10 айдың ішінде болғаны жақсы болады. Кейбір адамдарымыз түсінбей, аз уақыт, аз мерзім істеп, сонымен бұның сапасы болмай қалады. Яғни 8-10 ай шылаушын өзінен өткізеді. Одан кейін шылаушынды бөлек шығарып аласыздар да, мынаны өнім шығарасыздар. Иә. Так бұл құрғағы, мынау бізде жидкий ғой, жидкий, иә. 5 литрлігі, 10 литрлігі, 20 литрлігі. Біз жаңа айтып кеттік қой, 1 гектарға жалпы 30 литр өскенше, өнім өскенше жетеді дедіңіз. Иә. Литр қаншадан болып отыр сонда? Литр 1000 теңгеден. Литр 1000 теңгеден. Қазақстан бойынша баға. Қазақстан бойынша. Сіздерде арзан ба, әлде қымбат па? Бізде, конечно, арзан болады бізде. Оптовый цена ол басқа цена, жаңағы адамдарға өз сататын баға 1000 теңгеден. Әр регионда бізден өзіміз, әр регионда өзіміз нелеріміз бар? Ақтауда бар, Атырауда бар, Қызылордада бар. Әр қалаларда өздері бізден өзіміздің неден дистрибьютор дейді ме? Дилерлеріміз алып кетіп, өздері үстіне қойып сатып отырды. Дилерлер бол жоқ қалалар бар ма? Керек бар ма? Бар, бар. Атырауда. Батыс жақтан керек. Батыс жақтан керек. Ақтаудан өзі бар. Алматыдан ше, Астана. Алматы, Астанадан уже адамдар шығып отыр. Таразда шығып. Дилерсі бойынша да номерге хабарлассаңыздар болады. Жалпы биогіміз бойынша, жеткігіміз бойынша сұрақтарыңыз болса, жалпы алам десеңіздер бір, егінші, диқаншы, туыс достарыңыз болса, мына номерге хабарласып, тапсырыс берсеңіздер болады. Ары қарай сұхбатымызды алқапта жалғастырайық. Енді цехтің ішін көрдік. Осы цехқа келіп отқан шикізат қайдан келіп отыр деген сұраққа сырттан жауап берейік. Сұхбатымызды енді аяқтайық. Құрметті достар, енді бұрын сұхбатта өзіңіз айтып кетіп едіңіз. Енді Қазақстанға емес, мына араб Дубайға шығарамыз деп. Соған енді бір қадам жақындап қалдыңыздар. Жалпы жоспар әлі күшінде ме? Иә, жоспар күшінде, Құдай қаласа. Тек қана Дубай емес, бүкіл Халижул Арабия дейді, жәндегі Халиж мемлекеттеріне, ол Қатар болсын, Бахрейн болсын, Саудия болсын, сол елдерге Құдай қаласа. Өзім сол жақта біраз жыл оқығанмын, білемін, тілін білемін. Сол жаққа қазіргі екінші деңгейдегі планымыз сол Саудиядан бастап, Дубайдан бастап экспорт вариантын Құдай қаласа жоспарлап отырмыз. Одан кейін Қазақстан бойынша біз қазір енді көп жерде, көп қалаларда өз серіктестеріміз табылды, дилерлеріміз. Қосымша, егер де кімде кім бізбен жұмыс жасаймын деп ниет білдіретін болса, Құдай қаласа мына төмендегі номерге хабарласып, біз серіктес болып, дилер боламын дейтін болса, Құдай қаласа, біз қуана-қуана қарсы аламыз. Және де осы түсіріліп атқан видеоны жан-жаққа таратып, әртүрлі группалар болсын, чаттарға бөлісіп, қолдап, Құдай қаласа, өзіміздің қазақстандық, отандық өнімді қолдауларыңызды сұраймыз, Құдай қаласа. Жалпы диқаншылықпен, егіншілікпен айналысып жүрген үлкен шаруашылықтары бар адамдар болса, осы видеоны міндетті түрде таныстырыңыз болса, жіберуге де әрбір адам міндетті деп ойлаймыз. Өйткені осы видео қаншалықты просмотр жинайды, қаншалықты көрілім жинайды, ол сіздерге байланысты. Әрбір чатқа, әрбір жерге жіберіңіздер, бар қолдан келгенше. Өйткені отанымызда осындай өнім шығарып отыр, үшінші завод ашылып отыр десек болады. Еще осындай үлкен көлемде шығарылып отыр. Бұндай заводтар енді біздің Қазақстанда үшеуі құтыл, Қазақстанда. Ал енді қаншама гектарлар өнім шығып отыр, оның бәрі сырттан келген селитрамен біздің елімізді, халқымызды улап жатыр деп айтсақ болады ғой негізі. Иә, улап жатыр. 80% улап жатыр. Енді оның тоқтатудың бір-ақ жолы бар. Осындай отандық өнімдерді барынша көбейту, өндірістерді қолдау, өндірістерді көбейту, осы өндірістер арқылы жақсы өнімдерді елге беру. Жаңада айтып отырмыз ғой, қарапайым наннан шығып жатқан мемлекеттер бар. Ал біздің мемлекет сол нанға тікелей байланған. Біз енді нанды нанмен жейтін халықпыз ғой былайша айтқан кезде. Сондықтан енді таза табиғи өнім жеу керекпіз, өзіміз де ұрпағымыз да, сонда ауру да бәрі азаяды. Сондықтан енді әрбір азаматтың міндеті деп ойлаймыз, қолдау
таратуу болсо видеону. Ал эгер эгинчилик менен айналышсаңыздар, био жидкий гумус менен тапшырыш берем десеңиздер, сертификаты бар, цехи бар, өзүндүк кепилдиги бар адамдар менен жумуш иштейм десеңиздер, сенин номерге кабарлашсаңыздар болот. Биз өзүбүз кепилдик беребиз. Берген сухбатыңызга рахмет, рахмет. Кудай жумуштарыңызга береке тилейбиз. Бәрибиздин жумуштарыбызга береке берсин. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, достарыңыз, туустарыңызга таратууну унутпаңыздар. Сау саламатта болуңуздар.